Ұлы Отан соғысындағы жеңіс айтулы да ерекше мереке. Бұл соғыс адамзат тарихындағы ең сұрапыл, қайғылы да қасіретті кезеңдерінің бірі болды. Ұлы жеңіске жету жолында майдан даласындағылармен бірге тылдағылардың да ерлігі ерен болғаны сөзсіз. Майдан ардагерлерінен қалыспай, тайсалмай еңбек етіп, ұлы жеңісті жақындатуға зор үлес қосқан тыл ардагерлерінің бірі Қарабасова Роза Қасымбекқызы. Ғұмырын еліне адал еңбек етуге арнаған әжейді бүгін 38-ші мектеп оқушылары айтулы мерекемен құттықтап қайтты. Роза Қасымбекқызы соғыс басталғанда небәрі 10 жаста болған екен. Ол жастайынан еңбекке ерте араласып, бала болып ойын қуып ойнамаған. Ол қалхоздың қандай шаруасы болса да тартынбай еңбек еткен. Біз ересектер қатарлы еңбек еттік. Соғыс күндерінің барлық ауыртпалықтарын қажырлықпен көтеріп, патриотизм үлгісін таныттық дейді тыл ардагері. Роза Қасымбекқызы құттықтап келген оқушыларға соғыс кезінде басынан өткерген оқиғаларды айтты. Ал оқушылар өз тарапынан жылы лебіздерін білдіріп, әкелген сыйлықтарын табыс етті. 1419 күнге созылған жеңіс әр отбасының ардақтысын алып кетті. Жеңіс ер жүрек аналарымыздың арқасында бізге келді. Сіздер біз үшін жеңімпазсыздар. Роза же, біз сізге тек қана жақсылық тілейміз. Осы бейбіт елдің жақсылықтарын, болашағын жақындарымызбен бірге көріңіз. 9-шы мамыр мерекесі Қарабасовтар жанұясы үшін жай ғана атаулы күн ғана емес. Себебі Роза Қасымбекқызының жары Қуандық Садықұлы қан майданның қаһарынан ықпай, намысты ту еткен соғыс ардагері. Қызы Айгүлдің айтуы бойынша әкесі туған күнін емес, 9-шы мамыр жеңіс күнін ерекше атап өтеді. Участник войны был мой отец Карабас Қуандық Садықович. Менің әкем Қарабасов Қуандық Садықұлы соғыс ардагері. Соғысқа 1942 жылдың аяғында барды. Ол кезде ол 16 жасты еді. Оның соғыстағы ерлігі үшін алған медальдары өте көп. Мысалы, ол Берлинді алу үшін, Праганы азат еткен үшін медальдары, Қызыл жұлдыз және Еңбек Қызыл Ту ордендерінің иегері. Ол соғыста пулеметші, снайпер қызметтерін атқарды. Мектепте оқып жүрген кезінде біздің мектепке ол жиі келетін, соғыста болған оқиғалармен бөлісетін. Ал менің анам мұғалім, мектепте 39 жыл жасады. Анам соғыс кезінде 10 жаста болды. Анамның айтуы бойынша соғыс жылдары ол ерте есейіп, жұмысқа ерте араласқан. Біздің балаларымыз бен немерелеріміз сол жылдардың қиыншылықтарын көрмесе екен деймін. Алайда ата жерлерінің ерлігін білу керек. Жеңіс күні отан соғысы ардагерлері мен тыл ардагерлерінің ортақ мерекесі. Бұл мереке біз үшін өшпес ерлік пен қайсар рухтың мерекесі. Біз соғыс ардагерлері мен тыл ардагерлеріне басымызды иіп, тағзым ете отырып, ешкімнің де, ештеңенің де ұмытылмайтындығына, олардың ерлігі мен еңбегі ұрпақтар жадында мәңгі сақталатындығына сенімдіміз.